бірінші жаттығу, он екі рет қайталау. Менің жаттығуым осы жерден басталады. Залға баратын болсаң ше. Мысалы, үш күн десек, күніне екі реттен жаттыға алам. Оның үстіне менің жағдайымда бұл өте дұрыс та. Қан айналымым, жалпы жағдайым жақсы болу үшін, өзімді дәрменсіз сезінбеуім үшін. Осылай отырған кезде аяқта қан айналымы нашар жүреді. Ал қимыл жаса спортпен айналыссаң, бәрі керемет әрине. Сүлгі бересіз бе? Рахмет сізге. Жаттығам дедің бе? Иә. Жаттығым жақсы өтсін. Рахмет. Топтың қалыптасуын ұзақ күтіп жүрміз. Сол үшін де ресми кәсіби жаттығуларымды кейінге қалдырдым. Қазір фитнес салаға келіп жүрмін. Паралимпиадалық спортшылармен емес, спорт академиясында қарапайым студенттермен жаттығып жүрмін. Олар тұрып, ал мен еденде отырып ойнаймын. Орта классикалық ойында олар тұрып, ал мен отырып көрсетемін. Екеуі бір деуге болады. Оның үстіне жаттықтырушыларымыз үнемі нағыз волейболшы болу үшін алдымен отырып ойнап үйрену керек деп айтатын. Жай отыру емес. Еңсенді тік ұстау, допты әдемі лақтыру, қолдың қимылын дұрыс жасау керек. Оңай емес. Мен үшін ең қымбат медаль орны бөлек. Малайзиядағы Азия Паралимпиада ойындарында иеленгенмін. Өмірімдегі ең үлкен марапат осы деп есептеймін. Ал мұналарды кішігірім жарыстарда алғанмын. Мысалы, мынау волейболды отырып ойнаудан. Ал мынау Астана қаласында өткен марафоннан иеленгем. 42 шақырым 195 метр қашықтықты арбамен жүгіріп өттім. Өте әдемі медальдар. Ал мынау жаңағы айтқан ең маңызды медаль. Неге оның маңызы зор? Паралимпиада ойындарынан алдым. Негізі бала кезімде олимпиада чемпионы атансам деп армандадым. Өкінішке қарай іске аспады, себебі аяғынан айырылдым. Арманның жарты жолында қалдым. Есесіне паралимпиадалық спорттан алдым.